Армысыздар, ТДК 42 арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Еркебұлан Нұрпейісов, алдымен аңдатпа. Ақжолдық депутаттар мәмістегі әділетсіздік туралы мәселе көтерді. Мәдесмен Ержан Бейсенбаев бастаған топ қоратауындағы сақтандыру ұғымы алдамшы екенін айтты. Ақтөбе облысында екі көліктің соқтығысуын салдарынан 8 адам зардап шекті. Лада Ларгус және Тойота Эстима маркалы автомобильдер тап болған жол апаты Самара-Шымкент тас жолындағы үлке ауылының маңында тіркелген. Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиев 99 жасар Жәмилә әжейге көрсе барды. Қос ғасырдың куәсі болған ардақты ана ұрпағынан немене сүйіп отыр. Ақжолдық депутаттар мәмістегі әділетсіздік туралы мәселе көтерді. Мәжілісмен Ержан Бейсенбаев бастаған топ денсаулық сақтау министрі Ақмарал Әлназароваға сауал жолдап, салымшылар медициналық сақтандыру қорындағы өз қаражатын бақылай алмайды. Ал қор атауындағы сақтандыру ұғымы алдамшы екенін айтты. Мәмістен мән кетті. Елде 3 миллионға жуық адам міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатыса алмай отыр. Жұмысбасты қазақстандықтар табысының 2% мәміс қорына аударады. Сол арқылы медициналық көмек алады. Ал ресми жұмыспен қамтылмағандардың мәселесі әзірге шешілмеген. Бұған дейін мәжіліс депутаттары мәміске қатысты проблема мен денсаулық сақтау жүйесіндегі кемшіліктер баршылық деген еді. Оның ішінде медициналық қызметтерді қаржыландырудағы теңгерімсіздік, мәміс моделінің өзі туралы нақты түсінік мүлде жоқ деп отыр. Бастапқыда белгіленген параметрлерден ауытқу, республикалық бюджеттен қаржыландырудың жеткіліксіздігі, халықтың аз қамтылуы сақтандырудың тұрғындар үшін тартымсыз болып қалуына әкеп соқты. Ақжол партиясының фракциясы өткен жылы өз сауалында салымшылар медициналық сақтандыру қорындағы өз қаражатын бақылай алмайды, ал қор атауындағы сақтандыру ұғымы алдамшы деген еді. Енді ақжолдықтар бұл мәселені тағы көтеріп отыр. Себебі мәміс мәселесі шешілмеген. Қазір табысы 850 мың теңгеден асатын тұлғалар үшін мәміс жарналарын 5 есеге ұлғайту туралы заң жобасы талқылануда. 2025 жылдан бастап бұл жалдамалы қызметкерлердің жалпы санының 9% қамтиды және 502 мың адамға қатысты болады. Бірақ порталда талқылауда 100-ден адам қарсылық білдіруде, дейді депутат Бейсенбаев. Мәжілісменнің айтуынша, медициналық сақтандырудың қолданыстағы моделі экономиканың барлық қағидаттарына қайшы келеді. Ал адам денсаулығына қалай қарайтынына қарамастан төлеуге міндетті. Яғни дәрігерге сирек жүгінетіндер жиі ауыратындар үшін төлеп отыр, дейді депутат. Бірақ толыққанды адам денсаулығына жауап беруі керек. Ал әрбір жарна төлеушінің өз жарналарын өз бетінше билік етуге құқығы болуы тиіс. Әйтпесе олардың медициналық көмекке жүгінбестен ай сайын қорға төлейтін ақшасы үшінші тұлғалардың медициналық қызметтерін төлеуге кетеді. Мәміс бойынша аударымдарды ұлғайту жөніндегі бастамаға бизнес өкілдері наразы. Ақиқатында бұл сақтандыру емес, салықтың қосымша түрі. Бірақ салықтарды ашық түрде пайдалану керек. Ал мәміс қорының жұмысы бұл бір үлкен жұмбақ және бір үлкен түбі жоқ қара тесік. Мұндай жағдайларда алдыңғы жүздеген миллиардтардың қалай және неге жұмсалғанын түсінбей тұрып, қорға төлемдерді 5 есе арттыру қоғам үшін тым қымбат және бизнеске шамадан тыс жүктеме болып табылады. Ақжолдықтар денсаулық сақтау министріне мәміс төлемдерін арттырудан бас тартуды, медициналық сақтандыру жүйесін монополиясыздандыру және осы салада нарықтық сондай-ақ бәсекелестік тетіктерді енгізуді, азаматтардың сақтандыру ұйымдарына шоттарын ашықтық пен еріктілік негізінде дербестендіруді талап етті. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан. Сенаторлар вейп сатуға тыйым салуды қарастыратын заң жобасын мәжіліске қайтарды. Парламент Сенатының жалпы отырысында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне денсаулық сақтау мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңы екінші оқылымда қаралған еді. Сенат депутаттары заңның жекелеген баптарын жаңа редакцияда ұсынып мәжіліске қайтарды. Мәжілістен келіп түскен денсаулық сақтау мәселелеріне арналған заң жобасы бүгін Сенаттың жалпы отырысында қаралды. Құжатта елде кеңінен таралған вейпке тыйым салу нормасы қарастырылған. Мамандар құрамында канцерогендер бар. Бұл организм үшін өте қауіпті екенін қанша айтып жатса да құлақ асып жатқан жан жоқ. Улы заттардың әсері астма, пневмония, жүрек қан тамырлары ауруларының өршуіне әкеледі. Вейптің кәдімгі темекі шегуден айырмашылығы электронды буландырғыштарды шегу кезінде адам түтінмен емес бумен демалады. Бұдың құрамында заттардың бір бөлігі өкпеге, қалғаны қоршаған ортаға енеді. Мұның кесірінен тыныс алу жолдарының жұмысы қиындай түседі. Сонымен қатар ағза тез қартаяды. Тіпті қатерлі ісік аурулары да өршігеді.
Ағзаның генетикалық материалына ДНК-ға жаңағы түрлі мутациялық әсер етеді. Соның әсерінен түрлі жаңа обыр ауруларына шалдығады адамдар. Әсіресе репродуктивтік жаңағы денсаулығына әсер етеді осы жасөспірімдердің. Сонымен қатар осы бізде Қазақстанның өзінде жасөспірімдерде 17-20 жастағы балалардың өкпесіндегі фиброзын пайда болуына әкеп соққан жаңа жағдайлар бар. Сенат депутаттары заңның жекелеген баптарын жаңа редакцияда ұсынып мәжіліске қайтарды. Заң жобасында жастар арасында жиі қолданылатын вейптерді әкелуге, өндіруге, сатуға және таратуға тыйым салу қарастырылған. Тіпті вейптің заңсыз айналымы үшін қылмыстық жауапкершілік енгізіліп отыр. Оны сатқандар 50 тәулікке дейін қамауға алынады, ал ел аумағына әкеліп таратқан үшін 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылады. Егер бұл заңсыз әрекеті қайта-қайталанса, бірнеше рет жасалған әрекеттер орын алса, 5 жылға дейін соттау көзделген. Депутаттардың айтуынша, апта сайын Астана мен алматылық жастардың шамамен 80% вип сатып алады. Қаржы министрлігінің мәліметінше 2020 жылдан бері оның сатылуы 300 есеге өсіп кеткен. Сондай-ақ заң жобасында медицина қызметкерлерінің кәсіби жауапкершілігін сақтандыру жүйесін енгізу қарастырылған. Олардың мәртебесін арттырып, әлеуметтік кепілдік беру көзделген. Бұған дейін жедел жәрдем қызметкерлерінің мәртебесін құқық қорғау органдарымен теңестіру керек деген бастама көтергенді. Алайда бұл ұсыныс заңға енбей қалды, дейді вице-министр. Бұл ұсынысты біз депутат мәжілістерімен бірге көтерген болатынбыз. Алайда құқық қорғау органдары бұған қарсы болды, сондықтан бұл норма өтпей қалды. Алайда осы жедел жәрдем, сонымен қатар жаңағы приемный покой, басқа да медициналық қызметкерлердің қызмет атқару кезіндегі түрлі жаңағы науқастардың арасынан агрессиясының шалдығына байланысты біз қазір бұны тағы да көтереміз. Сондай-ақ заң жобасындағы жаңашылдық Қазақстанның еңбек сіңірген дәрігері өз кәсібінің үздігі құрметті атақтарын беру көзделіп отыр. Ал ауылға барып қызмет еткен дәрігерлерге бір реттік төлем ретінде 8,5 миллион теңге берілмек. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК Қыркүйек телеарнасы, Астанадан. Әйгілі Асқақ Темірдің төрелігімен тұрғызылып, түркі кіндіктінің төрелері жантағзым еткен көне қорым Қожа Ахмет Ясауи кесенесі. Үкімет басшысы Олжас Бектенов рухани орда Түркістан облысында жасаған сапарында кесененің тарихи келбетін сақтаудың маңыздылығын атап өтті. Жыл сайын миллионнан астам адам келіп, зираят ететін киелі мекенде күрделі жөндеу жұмыстары өткен жылдың тамыз айынан бастап жүргізіліп келеді. Бүгінде кесенеде сыртқы орта мен климаттық факторлардың әсерін өлшейтін датчиктер орнатылған. Ғылыми реставрациялық жөндеу жұмыстары жалғасуда. Үкімет басшысы мәдени ескерткішті сақтау маңызды екенін атап өтті. Қожа Ахмет Ясауи кесенесі ол тек қазақ халқымыздың емес, бүкіл адамзаттың асыл мұрасы, сондықтан біз әрине оның тарихи келбетін сақтауымыз керек. Біздің ортақ міндетіміз бәріміздің. Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Светлана Жақыпова Батыс Қазақстан облысы тұрғындарымен және бұқаралық ақпарат құралдарымен жүздесті. Кездесуде зиянды жағдайларда жұмыс істейтін азаматтарға жәрдемақы төлеу, еңбек нарығын сапалы жұмыс орындарымен қамтамасыз ету сынды мәселелер талқыланды. Министр баяндамасынан соң журналистер қауымы өз сауалдарын жолдады. Өткен жылдың аяғында еңбек нарығын дамыту тұжырымдамасы қабылданды. Тұжырымдама сапалы жұмыс орындарын ашып, бар жұмыс орындарының сапасын арттыруды көздейді. Қазақстанда 6 миллион жұмыс орны болса, оның ішінде 2 миллион 100 мыңы ғана сапалы, яғни барлық критерийге сәйкес. 2029 жылға дейін бұл көрсеткішті 3 миллион 800 мыңға жеткізу жоспары тұр. Сапалы жұмыс орны 4 көрсеткіш бойынша анықталады. Атап айтсақ, тұрақты жұмыс орны айлығы орташа еңбекақы мөлшерінен төмен емес, әлеуметтік міндеттемелер уақытылы толық төленуі қажет және еңбек қауіпсіздігі. Кейбір өңірлерде өздеріне мақсат қойып отыр, 5 мың жұмыс орнын ашамыз деп. Сол жұмыс орындарының арасында қарасақ, 3 мың жұмыс орындары негізі тек қана мемлекет тарапынан берілетін жаңағы субсидияланатын жұмыс орындары, әлеуметтік жұмыс орындары. Ондайды жеткізбей, ондайға жол бермеу үшін және де қойған мақсатқа қол жеткізу үшін біз өңірлермен негізі регионалдық
жұмыс карталарын жасап отырмыз. Кездесуде көтерілген маңызды сұрақтардың бірі елдегі еңбекақы мәселесі. Жиында сөз алған қала тұрғыны Арман Қалиев айлыққа қатысты мәселені көтерді. Салыстырмалы түрде алар болсақ, 2013 жылы орташа жалақы мөлшері 137 мың теңге. Доллармен есептеген кезде 895 доллар. Ал 2023 жылы орташа айлық 340 мың теңге. Долларға шаққан кезде 745 доллар. Сайып келгенде шын мәнінде Қазақстанда орташа айлық 10 жылда 17% азайған. Министрден осы мәселе туралы сұраған кезде Светлана ханым тұшымды жауап бере алмады. Негізі жағдайды бәріміз біліп отырмыз. Мемлекет басшысы көтеріп отырған сұрақ сол ғой. Мұқтаж азаматтарға көмектесіп, экономиканы көтеріп, Қазақстанды көтерейік деп. Қазіргі таңда үшінші топқа жататын есту және сөйлеу қабілеті бұзылғандар тұрғын үй бағдарламасы бойынша үй ала алмай жүр. Еңбекке қабілетті болса да, оларды жалақысы жоғары жұмысқа алмайды. Сәйкесінше тұрғын үй бағдарламасы бойынша үй алу үшін 50% бастапқы жарнаны төлеуге қауқарсыз. Егер сіз пәтер жалдап тұрып жатсаңыз, арнайы бағдарламалар арқылы мемлекет жалдау құнының 50% төлеуге мүмкіндік бар. Мысалы, сіз 3 бөлмелі пәтерді 100 мың теңгеге жалдап тұрсаңыз, 50 мың теңгені мемлекет төлейді. Бұл бағдарлама тұрғын үй алғанға дейін жүзеге асырылады. Елімізде зиянды жағдайда жұмыс істейтін 37 мың азамат арнайы әлеуметтік жәрдемақы алып отыр. Оның ішінде Батыс Қазақстан облысында 10 адам. Өткен жылғы мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес, зиянды жағдайда қызмет атқарып жүрген жұмысшылардың жағдайын жасау бойынша жұмыстар жасалып жатыр, дейді министр ханым. Еркебұлан Серікұлы, Марлен Есқалиев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Азаматтар 1 сәуірге дейін өткен жылғы көлік салығын төлеуге міндетті. Бұл туралы Орал қаласы мемлекеттік кірістер басқармасы мәлімдеді. Есептелген салық соммалары 2-ші деңгейлі банктердің мобильді қосымшаларын пайдаланушыларға пуш хабарлама түрінде жіберіледі. Сондай-ақ салық туралы ақпаратты kgd.gov.kz веб-порталындағы жеке тұлғалар үшін алдағы төлемдер қызметі арқылы білуге болады. Жеке тұлғалар салықты басқа да тәсілдермен төлей алады. Екінші деңгейлі банк бөлімшелерінде немесе төлем терминалдарына қолма-қол ақшамен, банкоматтармен төлем терминалдар банк карталарымен пайдалана отырып, 2023 жылғы жағдайда Орал қаласы бойынша есептелген суммасы 1 469 413 теңге құрайды. Соның ішінде 87861 көлік құралдар тіркелген. Ақтөбе облысында 2 көліктің соқтығысу салдарынан 8 адам зардап шекті. Lada Largus және Toyota Estima маркалы автомобильдер тап болған жол апаты Самара-Шымкент тас жолындағы Үлке ауылы маңында тіркелген. Оқиға орындағы бейне жазба желіде таралды. Аймақ полициясының хабарлауынша, 2 көліктің жүргізушілері бір күн бұрын жол ережесін өрескел бұзған үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылғаны анықталды. Жалғастырамыз. Жол апатынан 6 адам зардап шегіп, біреуі қаза тапты. Қайғылы оқиға Батыс Қазақстан облысының Бәйтерек ауданы аумағында болды. Шамамен сағат 9:25-те Орал-Дариян жолы бойында Байқоныс ауылы тұсында ВАЗ-2106 және Kia автокөліктері соқтығысқан. Жол апаты салдарынан бір адам көз жұмды. Оқиға орнында полиция қызметкерлері жұмыс істеді. Оқиғаның жай-жапсары анықталуда, деп хабарлады ведомстводан. Оқиға куәгерлерінің айтуынша, жол апатынан 6 адам зардап шеккен. Дариян ауылынан келе жатқан автокөлік жүргізушісі жолдағы шұңқырды айналып өтемін деп қарсы бетке шығып кеткен. Салдарынан Орал қаласы жақтан келе жатқан автокөлікпен бетпе-бет соқтығысқан. Батыс Қазақстан облысы денсаулық сақтау басқармасы баспасөз қызметі 6 адамның зардап шеккенін растады. Еуропа нәсілдес әйел жедел жәрдем жеткенге дейін қайтыс болған. 1991 жылғы ер адам көптеген дене жарақатымен Орал қалалық көпбейінді ауруханасына жеткізілген. Қазіргі кезде шұғыл ота жасалуда. Жағдайы ауыр. Ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесіне орай білім ошақтарында жоспарлы іс-шаралар өтуде. Биыл жыл басын тойлау жаңа сипат алғаны белгілі. Ардамыздың түсірілім тобы қаладағы 48-ші мектепте ұйымдастырылған мерекелік іс-шараға қатысып келген болатын. Наурыз думандағы айшықты сәттер туралы келесі бейнематериалда. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың жарлығымен биылдан бастап Наурыз мерекесінің мәртебесі көтеріліп, 10 күн қатарынан тойланатын болады. Оның аясында ұлттық киім, ұлттық салт-дәстүр, ұлттық спорт түрлері кеңінен насихатталатын болады. Орал қаласындағы нөмірі 48-ші жалпы орта білім беретін мектепте Наурызнама тұжырымдамасы аясында 10 күндік бастау алды. Thank you.
Бүгін нөмірі 48-ші жалпы орта білім беретін мектептегі атмосфера бөлек. Стаздар мен оқушылар жаппай ұлттық киім киіп, оқу бөлмелерімен дәлізде наурыз айшықтары қойылған. Білім ордасының спорт залында ақшаңқан күйіз үй тігілген. Бұл көрініс 10 күн бойы сақталып, мерекелік көңіл күй сыйламақ. 10 күндік тұжырымдама аясында мектебімізде біршама шаралар жоспарланды. Соның ішінде мысалы, бір күні ұлттық дәстүр күні, ұлттық өнер күні, ұлттық спорт күні, ұлттық киім күні деген сияқты әр күнді бір осы ұлттық құндылықтармен өрнектеген болатынбыз. Осы мақсатта бүгін 10 күндігіміздің ашылу салтанаты өтіп жатыр. Ұлыстың ұлы күнін атап өту әр президенттің жүрегіне салт дәстүрге деген құрметті қалыптастырады. 10 күндіктің алғашқы күнінде ұстаздар ата-аналардың қатысуымен Қыдыр атадан бат алу, аластау ырымы, бесікке салу рәсімі жасалды. Қазақтың ұлттық тағамдарынан дәм татқан тойшыл қауым домбыраның күмбіріне құлақ түрді. Шайтаннан алыс болсын деп қамшы да салады екен. Қазақтың дәстүрлері негізі осы бесік. Әз наурызды ұлттық ойындарсыз елестету мүмкін емес. Асық ату мен тоғызқұмалақ, арқан тартыс пен гір тасын көтеру, қол күресі сынды ойындар насихатталды. Алда батыс аймақта сақталған көрісу күні, қайырымдылық, шаңырақ, ұлттық киім, ынтымақ пен бірлік күндері аталып өтіледі. Айым Сүлейменова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК 42 телеарнасы. Батыс Қазақстан облысы әкімі Нариман Төреғалиев 99 жасар Жәмиля әжейге көрісе барды. Қос ғасырдың куәсі болған ардақты ана ұрпағынан немене сүйіп отыр. Тақырыпты тілші толықтырсын. Сәлеметсіз бе? 99 жастағы Жәмиля әжей бүгінде 8 баласынан 28 немере, 70 шөбере, 8 немене сүйіп отырған бақытты әже. Өзіне құрмет көрсетіп, көрсе келген облыс әкімі мен бұқаралық ақпарат құралдарының өкіліне және жиналған қонақтарына әжей алғыс айтып батасын берді. Бір жастарыңызбен. Сұрасаң бата берейін, істен болсаң берейін, ықыласаң, қол жайсаң, ақ тілекті төгейін, дастарқаның тоқ болсын, ойым қайғың жоқ болсын, денсаулығың зор болсын, қайда барсаң алдыңда жарқыраған жол болсын, бақ қонсын, ырысты арысын, өспес дәулет орнасын, осы берген батам періште өмейін десін. Үлкенге құрмет кішіге ізет бабадан қалған дәстүр. Бүгінде ардақтана аяулы әже өзіне көрсетілген құрметке дән риза. Кем дегенде үш үйге соның ішінде көршіңнен бастап, үлкендерден бастап көрісу керек деп жатады. Енді сол міне біз қазір әжемізге келіп көрісіп жатырмыз. Тағы бір әжемізге барып көрсеміз қазір. Ары қарай біздің мерекеміз орталық алаңда жалғасады. Сондықтан да бүгін осы мерекені біз айшықты етіп, және де мемлекет басшысының біздің алдымызға қойған жаңағы концепциясының жаңағы негізінде біз жақсылап жаңа жылды насихаттауымыз керек. Біз ескіше жаңа 31-ші желтоқсанда жаңа жыл тойлап жүріп қой, енді ол форматтан біз енді бара-бара кететін болармыз. Әрдайым еліміздің амандығын тілеп, ұрпағының саналар қатарынан болуын жолында өмірден көрген түйген айтудан жалыққан емес. Төртінші буын ұрпағының қызығына кенеліп отырған ғасыр анасының ұл-қызы алғысын білдірді. Қазір жақсы денсаулығы жайлап отырады, осылай батасын береді, Құранын оқиды, жақсы өзі аяғымен жайлап тұрып жүреді. Шүкіріміз. Тыл ардагері, еңбек ері медалінің және алтын алқа иегері қазақ әйелінің жұбайы 1945 жылы соғыстан елге келіп, екеуі шаңырақ көтеріп еңбек еткен. Зейнетке шыққанша қой бағып жолдасына көмекші болған. Өмірдің тауқыметін көтере білген дана әженің 49 жасында жолдасы қайтыс болған. Ол балаларын өзі тәрбиелеп жеткізіп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырған ардақты ана. Айнұр Төлеуғалиқызы, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Бүгін ТДК 42 телеарнасының ұжымы көрісу күнінде Жайық Пресс медиа холдингі мен Ақжайық телеарнасындағы әріптестеріне арнайы барып көрісті. Бас өңірінде ежелден сақталған бұл дәстүр бүгінде ел көлемінде қанат жайып, республика бойынша тойланатын мейрам мәртебесіне ие болды. Ауылдағы ағайынмен жүздесіп, үй-үйді аралап көрісу салтын тілшілер қауымы облыс орталығында да жандандыруда.
соғыстан аман шыққан елдің арқа-жарқа жай-күйі, халықтың бірлігі мен тірлігіне шүкірлік етуі. Көбесі сөгілген қар ерігеннен кейін ауыл-ауылдағы ғайын туысқа сәлем беру, Наурыз көжеден ауыз тию дәстүрі ізгілікке толы. Әз Наурыздың бастауы амал күні. Бұл халқымыздың ежелгі әдет-ғұрпын жаңғыртып, төл мәдениетіміздің ажырамас бөлігіне айналған бірегей дәстүріміз деген болатын ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев өз құттықтауында. Көрісу күнінде жасы кішілер үлкендерге сәлемдесе барып, аман саулық сұрасады. Осы дәстүр бойынша ТДК 42 телеарнасының ұжымы аға буын өкілдеріне арнайы барып көрісті. Алдымен Жайық Пресс медиа холдингі Орал өңірі газеті ұжымымен емен жарқын жүздесіп, кейін Ақ Жайық телеарнасындағы әріптестерімен амандасып, үлкендердің ақ батасын алды. Көрісу күні көңілге ерекше нұр құятын керемет мереке. Бұл күні әр адам бір-біріне деген ізгі тілегін жеткізеді, жақсылықтарға жетелейтін ізгі амалдарды ұсынады. Енді осы күні ТДК 42 арнасы ұжымының Ақжайық телеарнасына келіп, осындай көрісіп, өздерінің жақсы ниеттерін, ерекше көңіл күйлерін білдіргеніне біз өте қуаныштымыз. Әріптестерімізге мереке құтты болсын, көрісу айт, ортақ мереке. Көрісу күнінде адамдар өкпе ренішті ұмытып, бір-біріне аман саулық тілейді. Ұжымның 80% жастардан құралған ТДК 42 телеарнасы көрісу мерекесінде кішіпейілдік пен сыйластықты ұлттық салт-дәстүрді жандандырды. Бұл күнгі мейрам қалада да кең көлемде аталып өтілді. Биылғы жылдан бастап көрісу мерекесі ел деңгейінде тойлануда. Орал қаласында жаңа алаңда ақшаңқан киіз үйлер тігілді. Барлық ауданның өкілдері келіп осы жерде өздерінің дәстүрін, дәмін ұсынуда. Біз қазір мінекей Сырым ауданы тұрғындары құрған киіз үйдің ішіне еніп жатырмыз. Бұл жерде ұлттық дәм ұсынылған екен. Наурыз көжеден дәм татып көрмекпіз. Сәлеметсіз бе? Көрісу күні құтты болсын. Бір жастарыңызбен. Ауыстыңыз Наурыз болсын. Құрсу айтынан дайындалған. Рахмет. Дәмі ерекше екен. Бұл көшенің құрамын туралы айтып беріңізші. Бұның құрамында жаңа өзіміздің Сырым елінен салған, шұбат қосылған, жарма қосылған, қазақтың айраны қосылған. Жеті дәм дүйіштері бар ішінде. Ертен Наурыз көженің құрамы бөлек болады. Жеті құрамда жеті тағам қосылған. Сала берсең көріңді, бәр жақсыға айғы. Бәр жақсы көрілер, алғашқыда халалды бай. Қазақтың ұлттық дәстүрін дәріптеп, ұлттық тағамдарымызды жаңағы дайындап, оны елге ұсынып, көрісу айт мерекесін осылай тойлаймыз. Бұл мереке біздің ауданымызда да, яғни Тасқал ауданында да кеңінен тойланады. Барша қазақстандықтарды шын жүректен мерекемен құттықтаймыз. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Мерекеден мерекеге, айттан айтқа аман есен жете берейік. Өнерпаздар ән мен жырдан шашу шашса, аузымыз аққа тиіп, қыстан аман шықтық деп қуанған ағайынға ақсақалдар батасын берді. Жағалаңда тігілген әр киіз үйдің ішінде қазақтың ұлттық дәмдерінен бөлек надай кәдесилар, зергерлердің қолынан шыққан әшекей бұйымдардан құралған көрме ашылған. Бұл көрмелерден біздің шеберлеріміздің қолдарынан шыққан заттарды көруге болады, және ұлттық мейрам қарсаңында ерекше сұранысқа ие бұйымдардың бірі бұл тұмар. Ортасында шаңырақ белгісімен орнатылған және жан-жағы ұлттық оюлармен көмкерілген. Биыл көрісуден бастау алған мереке ұлыстың ұлы күніне дейін әртүрлі атаулармен наурызнама 10 күндік үлгісінде жалғасады. Көрісу жүректегі нұрды бөлісу деп Мұнайдар ақын айтқандай, бұл күнгі іс-шаралар ізгі бастамаларға толы болды. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыпар, Александр Грабарев, ТДК 42 телеарнасы. Мектептен тыс жұмыс орталығының шабытты бөлімшесінде көрісу күніне арналған шара өтті. Оқушылармен кездесуге ақын Ақшұта Бақтыгереева, Ғайсағали Сейтақ пен прозашы Мира Сүйіршалиева және облыстық ардагерлер кеңесінің төрағасы Мақсот Берген келді. Зиялы қауым өкілдері амал мерекесінің мән маңызы туралы әңгімелеп, шығармашылығы туралы сыр шертті. Қонақтарға көрсе келген өрендер өнерлерін ортаға салды. Ақындардың жыр шумақтарын жатқа оқыған үйірмемшелер алысқа бөленді. Сабырлы, алып тұлға, күннен күнге азайып жолықтың ба. Алдақ даусын естісем оқта текте, шалт қараймын, жанарым толып мұнға. Айтпадыңдар, көп сырды неге бізге, ақтай алмай үмітті келеміз бе. Елге атқан жауығының жарықшағы, кейбіріңнің әлі жүрденең
Шарада көрсүгүннүн тарихы тууралы кеңинен айтылды. Акжайыктын акшала сатанып кеткен Акштап апа көрсүгүннен казакта жыл басы басталатынын, кыстан аман чыккан агайынын бири-бирине кол берип, амандыгын жыл бойына тилейтин күн экенин эске салды. Жана окуучулардын улуттук кундулуктарды бойына сиңирүүдө талмай эңбек этип жүргөн мектептеги устаздар коомуна алгыс билдирди. Бүгүнкү шарага келүүм менин азыр барлык жерде үлкен ана үлкен маданият сарайларында көрсү өтүп жатыр. Ал мен мына балаларга келдим. Өйткени бул орталык бала тарбиясы. Бул орталыкта жагагы осы мына жерде жыйнаган балалар келип, окуучулар. Алардын жер бир жакшы сөз көкөйлөрүндө мәңгі калат баланын. Алар азыр компьютердин нерсе сыякты жазып алат өздөрүнүн мыйына. Биз де сүйткөнбүз го. Сол компьютерлик мыйын өздөрүнө пайдаланып, бизди көргөнүн эртең кайтар белким. Амал келди, жыл келди арасында өнерлүү өрендер домбырадан күмбүрлөтө күй төктү, дәстүрлү әндерди уктат. Көрсү күнү, осы айтулуу күнү калалык билим берүү бөлүмүнүн жумуш жоспарына сай мектептен тыш жумуш орталыгы калабыздын мектеп окуучуларына арналган Амал келди, жыл келди атты тәрбиелик алаң уюмдаштырып отур. Бул алаңдын максаты казак калкынын салт-дәстүрлөрүн тәрбиелик менен аша отуруп, балдарды улутчандыкка, адамгерчиликке, баурмалдыкка тәрбиелөө. Мәдениет жана акпарат министрлиги Наурыз мейрамын тойлоодун тужурумдамасын жарыялады. Яғни быйылдан бастап Наурыз мерекеси жаңа форматта тойланат. Айнур Төлөгалиқызы, Марлен Искалиев, Александр Грабарев, ТДК Акыркетилер Насы. Анык акпар салмакта сараптама. Осы жексенбиде аптаны түйүндөйтүн апталык акпар бағдарламасын жиберип алмаңыздар. Эфир тизгинчиси Жандос Хамза. Кадырменди телекөрермендер, ТДК 42 телеарнасынын редакциясы 14 Наурыз көрүшүү мерекеси менен шын жүрөктөн куттуктайды. Келеси эфирде жүздөшкөнчө аман болайык. Жүргүзүүчүлөргө кийим үлгүсүн ұсынған Купер дүкені. Купер ерлерге арналған кийим дүкені Сити Центр сауда ойын-сауық кешенінің 3-ші қабатында және Азия Мол сауда ойын-сауық орталығының 1-ші қабатында орналасқан. Коке Кейзет. 170 мың теңгеге дейін қолма-қол ақша мен 170 теңгеге 30 күнге дейін шағын несие рәсімдеңіз. Мекен жайы бойынша Құрманғазы көшесі 167, Құрманғазы көшесі 80, солтүстік шығыс 47-2, Жәңгірхан көшесі 18-2. Тенго, Куке, немесе Хавадан 20 мың, 170 мың теңге аралығында шағын несие алыңыз. Және әлем бойынша саяхатты ұтып алыңыз. 30 ойына әр апта сайын.